Атырау облысындағы Махат және Дассор кентінде өткен ғасырдың 60-шылдары салынған перрон ешқашан жөндеу көрмеген. Бүгінде нысанның аты барда, заты жоқ. Әбден мүжіліп біткен 9 жолдың торабында тұрған елді мекен тұрғындар үшін пойыз перрона аса қауіпті болып тұр. Толығырақ тақырыпты Жандос Темірғали сабақтайды. Теміржолшылар уәдеге әбден тойған. Өйткені мәселе жылда аяқсыз қалады. Тозығы жетіп, тек қаңқасы қалған ескі перронның қиындығын әсіресе жолаушылар көріп келеді. Талап бұлай тұрсын, қарапайым қағидалар ескерілмеген теміржол өткелі адам өмір үшін өте қауіпті болып тұр. Әсіресе ауа райының қолайсыз күндері оқыс оқиғалар жиі болады. Көп жерлерде бұндай перрондар мүгедек жандарға, үлкен кісілерге мініп түсуге ыңғайлы. Әсіресе осы бізде Махат, Дастор станцияларында қиындау. Сайылым мініп түсуге кішкене бір 500 сияқты үлкен кісілерге. Махат пен Дастор тораптық станцияға жатады. Жүк тасымалының күре тамыры күніне 13-ке жуық пойыз өтеді. Ресейден келетін локомотивтер де осы теміржол арқылы 4 халықаралық бағытқа қатынайды. Тәулігіне 300-дей жолаушы сапарлайды. Өңір үшін аса маңызды шойын жолға өткелдің қажеттігі өткір мәселе. Мұны жергілікті билік те мойындайды. Заманауи перрон салынуы тиіс, бірақ бәрі қағаз күйінде қалып келеді. Бұл жобаның ішіне перронды талапқа сай сақтау, жарықтарымен сонымен қатар полиция пункті болады, ішінде отыратын дәретханалармен талапқа сай пандустар бәрі қарастырылған. Аудандық әкімдікке екі бекеттегі перронды бастан аяқ жаңғыртуға 446 миллион теңге, ал вокзал маңын абаттандыру үшін 121 миллион теңге ақша керек. Өткен жылы сұраныс берілді, қаржы бөлінбеді. Биыл тағы да облысқа өтінім жіберілді. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы, Атырау облысынан.